және 5-ші нәрсе дұғаңыз қабыл болуын 5-ші нәрсе бұл адамның тақуа болуы құдайдан қорқуы құлшылық ғибадаттарға бекен болуы құлшылық ғибадат дегенде білесіз қиын емес негізі бес ақ парыз бар да бес ақ парыз бар ля илляха иллаллах мұхаммаду расул. бір рет айтасыз Ла ля илха Мухаммад жаннат болды мұсылман болсыз кейін күніне 5 уақыт намазыңыз бар егер бір күнде 1440 минут бар дейтін болсақ бес уақыт намазға 40 минут уақыт кетпейді да дәрет алумен қосқан кезде 40 минут уақыт кетсінші 1400 минутты сіз өзіңізге өзіңіздің тұлғалық дамуыңызға дейсіз ба ә, дүниелік тапысыңызға дейсіз ба ұйықтауға дейсіз ба бала мен күн дейсіз ба ағайын туысқанға дейсіз ба басқа не нәрсеге жұмсасаңыз жұмсай беріңіз 40 минутты сізді жоқтан бар еткен адам қылып жаратқан денсаулығыңызды мығым еткен жынды емес ақыл есі бүтін еткен аллах субханала тағала және сол құлшылығыңызға сауап сый беріп сізге мәңгі бітпейтін түгесілмейтін көз көріп құлақ естімеген сіздің ойыңызға кіріп шықпаған нығметтерге толы болған іші жәннатты дайындап қойған сол қырық минут құлшылық қылатын болсаңыз алла тағалаға арнауға арланасыз ба сол алла субханла тағала арнауға қандай да бір нәрсеңіз жол бермейді ма бір мың төрт жүз қырық минут бар жиырма төрт сағаттың ішінде соның қырық минутын аллаға арнайсыз да болды басқа ешнәрсе жоқ сізде ешнәрсе жоқ басқа он екі айдың бір айында рамазан оразасын ұстайсыз шамаңыз жетсе жылда бір рет зекет мөлшеріне жеткен малыңыз болса бол оннан бірін деп қойса болатын еді алла тағала жиырмадан бірін деп қойса болатын еді алла субханала тағала қырықтан бірін бересің деді да қырықтан бірін бересің деді зекет ретінде қырықтан бірін бересің деді о айдалаға емес өзіңіздің айналаңыздағы жоқ жұқаларға туған туысқандарыңыздың арасындағы жоқ жұқаларға бересіз одан сіз дүниелік пайда көресіз әрі және өміріңізде бір рет жағдайыңыз жетсе қажылыққа барасыз құлшылық қиын емес негізі оп оңай оп оңай құлшылық бірақ біз сонда да алладан алыспыз да сонда да дінімізден алыспыз да және күнә жұмыстардан тыйылу керек алла тағала арақты арам деді қандай адам болса да қандай араққа кеткен адам болса да перзенттері араққа мас болып не дейді алкаш болуын ешкім қаламайды наркотикті алла тағала арам етті наркотикке жоламайсыз лудоманияны алла тағала арам етті оған жоламайсыз аз үлкен кішкентай ставка салмайсыз құмардың қандай да бір түрі бар ешқайсысын ойнамайсыз некесіз жыныстық қатынасты арам етті сондай нәрселерге жоламайсыз өзіңіздің әйеліңізге адал боласыз жан жарыңызға адал боласыз перзенттеріңізге үлгілі әке болыңыз болды қиын нәрсе емес ислам діні сіз қарап тұрсаңыз ислам дінін ұстану арқылы бірінші ең бірінші пайда табатын өзіңізде өзіңіз пайда табасыз өзіңізге ең керек нәрсе бұл ислам дінін бекем ұстану сондықтан да аллах субхануа тағала біздерге дұға жасайсың ба тақуа болып дұға жасасаң дұғаңды қабыл қыламын деді сондықтан да ағайындарым тақуа болып аллах субханала тағалаға шын ықыласымызбен дұға жасауды ұмытпайық